Ақтөбеде жастар арасында төзімділік акциясы өтті. 600 жас ретро-саябаққа жиналып, флешмоб өткізді. Мақсат құқық бұзушылықты болдырмауға шақыру, қоршаған ортаға қамқор болып, мәдениеттілікті қалыптастыру. Облыс орталығындағы 6 арнаулы оқу орнының өнерлі студенттері өздері дайындаған қойылымдар арқылы қоғамдық орындарда тәртіп бұзуға қарсы екендіктерін көрсетті. Қатысушыларға әрбір азаматтың кез келген құқық бұзушылықты байқағаннан кейін немқұрайлылық танытпай, арнайы қызмет орындарына хабарлауы қажет екені айтылды. Жастардың арасында нөлдік тізімділік принципті енгізу жөнінде насихат жүргізіледі. Жастар көбінесе білмейді, құқық бұзушылықтың жауапкершілігі бар екенін заңмен қарастырылған.